Достар! Біздің каналымызға қош келдіңіздер. Біздің каналымызға тіркеліп, лайк басып, Комментарий жазып кетіңіздер. Колокольчик ұмытпаңыздар. Бүгін бізде керемет челлендж. Әртүрлі түстер берілген бізде: қызыл, көк и фиолетовый немесе сары түс. Осыны жасырып жасаймыз. Кім қайсысын таңдайды, соған байланысты мына жақта тұрған вкусняшкаларды таңдап ала береміз. Иә, жейміз. И жейміз. Бастадық. Кет. Кеттік, бастаймыз. Енді біз түс таңдаймыз. Иә, мен бірінші. Кім бірінші таңдайды? Мен, мен, мен. Кішкентайдан бастайық, иә? Иә. Біреуін таңда. Қоя салсай. Таңда. Иә. Фиолетовый, сары. Сары Көрсет. немесе фиолетовый. Яся, көрсет бізге. Сары немесе фиолетовый. Фиолетовый болмаса сары, иә? Давайте таңдайық. Ал, Яся, қалсайшы вкусняшканы, иә? Күтіп тұр қазір. Давайте араластырып. Все. Таңда. Мынаны. Көк! У, көк. Мынау көк. Маған Печенье. Мынау дәмді. қызыл түс қалды. Дайте Вафелька. жеп көрейік енді. Енді. Дәмін татып көрейік енді. Аха. Кім бастайды? Давайте мен бірінші дәмін татып көремін. Аха. Давайте. Сенде печенька ма, иә? Иә. Көктем дейді, иә? Көрсетші былай. Қандай печенье? Көктем. А, көктем. Ой. Рахат, рахат дейді. Рахат. Рахат десе. Все. Оны барлық жақта сатады. Оны печеньелар. А. Оның дәмі как обычный печенье. Қазір мен жеп көрдім, енді Яся бастайды. Саған ұнады ма? Кім, кімге ұнаса, кімге ұнамаса, сол жеңіледі, короче. Сондай ғой. Да. Онда барлығы ұнайды деп айта береді. Дәмі уже келіп жатыр маған. Да, қандай екен? Десертный. Десертный дейді. Рахат. Рахат деп жазылып тұр ғой мына. Вафли, клубничный вафли ма, сондай ғой. Көмектесесің ба, Әлібек, ашып? Аман, керек жоқ. Өзің ашасың ба? Мықты қыз ғой, өзі ашады ғой. Похвалить етіп қойғансың. А не? Давай, ал. Рукия, сенші. Вафли. Дәмді. А, әкемен жейсің ба? А. Дәмді. Давай, көрсетсе жеп. Да. Құрсы, дубайский шоколад. Дәмді құрсы. Дәмді ма? Тоже клубничка. Иә, Әсем рахат деген вафелька тоже көреміз қазір дәмін. Біз Рукия екеуміз көреміз, иә? Так. Мам. Ай. Сен көр бірінші. Рукия, дәмді ма? Ну, қандай вкус? Просто пальчики оближешь. А менікі просто. А менікі шедевр. Менде барлық магазинде сатады. Үшеуіңе де ұнады, иә? Иә. Ребят, надо. Иә. Очень. Енді біз келесі раундқа өтейік енді. Екінші раундқа. Екі. Ал біз екінші раундқа енді келдік. Давайте. Кім бірінші? Таңдама. Мен. Дайте мен. Ладно, я давай. Давай. Фиолетовый. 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 Давай, я сегодня фиолетовый. Ал. Давай. Маргося, Енді мен. таңда. Так. Так. Көк. Өзің жанында тұр екен ғой. Да, да. И мен мында. Сары. Мынау. Сары. Қызылға сары кете Қызыл, берсін. қызылы бар екен. Аха. Сары. Енді мен. Яблочный. Я. Давайте дәмін татып көрейік. Аха. Кім бірінші бастайды? Мен. Давай, я. Рукияға, Рукия ішкісі келіп тұр. Рукия екеуміз ішеміз, иә? Дәмді құрсын. На? Дәмді екен вкусы, мынандай вкусы. Клубника ма, не екен? Қандай ол? Вкусы. Қандай шабы? Шабдалы, персиковый, иә? Персик па? Я персик. Да, көрсетші. Персик. Персик, капуста. Сенікі, Мария? Так, менікі дада. Давайте мен ішіп көрейін. Аха. Дада қандай несі? Дада тоже Арбуз персик. екен, иә, по-моему? Тоже персик. Персик. Ясек ол қатты ұнады ғой, ішіп алып. Бәрін бітіріп жатыр ма? Тоже персик. На некий персик тут тағы да. А, Дада персик. мен мұны бірдей уже. Давайте, әке. Я Менікі өзгеше ғой, мен өзгешемін ғой. көздері үш қой, үш. Алма. Мен сондай іш көргенмін. Әке, Енді барлық. Руки ашсын, иә? Әке, барлық. А. Яблочный. Әке, қандай дәмді? Дәмі күшті ма? Класс па, класс? Көрсет. Қалай класс? Айбатты. Руки кішкене ұялып жатыр. Все. Енді үшінші раундқа кетейік па? Аха. Давайте кеттік. Үшінші Үшінші раундқа раунд кеттік. кеттік. Все, енді Үш. давайте әке бірінші таңдасын, что-то қызық болып тұр. Давайте әке таңдасын. Бір, екі, үш, Төрт, бес, алты. төрт, бес, алты. Қызыл. У, Альпенгольд. Альпенгольдті аламыз. Давайте дай мен. А, мен. Қазақстан шоколад. У, Так, маған. Любимая Милка. Любимый Қазақстан шоколад. Милка түсті. У. Дайте үйге. Арахис пен мынау. Давайте енді. Енді Дәмін попробуйте, татсын. па? Аха. Тусын көрінді. Ой, я сүт чувствовала. О, Әке. Шоко, шоко, шоко. Меня с детьми ашамайтын. Ясек жеп жатыр. Ой, я все умею, да, да. Мен де жегім келіп тұр. Әке, азымыз істеп. Мынау не? Клубничный екен. Менің Лукьясяма берейін, иә, қалғанына. Қалай екен Лукьяся? Күләш де. Я не могу открыть. Әкеге бер ашып. Оның домалақ зат тұр. Давайте, әке. Қазір ашып береміз саған. Қазақстанда почти күнде жейміз ғой, иә? О, мынау А? арахистары бар екен, иә? Ұрып қараңдар, артынан. Артында прям көрініп әке. Апай, Жақта корова тұр. Қайша? Қайша? Милка десе, мына жақта корова. Қайша? Корова. Бір қалдым. Вкусный. Вкусы прям. Дәмді. Милка. Дәмді. И ара. Өте дәмді екен. Болдыңдар ма? Үшінші раунд бітті сонымен, иә? Енді төртінші раундқа көшейік. Бізде енді төртінші раундқа келдік. Бізде бүгін жақта кириешкилар и бір чипсы. Все. Кім таңдайды бірінші? Мен. Я что, всегда всегда тебе? Вот. Қызыл чипсы түсті. Давай. Я Қызыл түсті. Қызыл. Жасыл көктер бар екен. Мариям, таңдай енді сен. Вот бұл маған ал түсі. Фиолетовый. Алды кішкентай. А менікі. О, А неге мынаны самый үлкен Мынандай мынандай көк. средний. А менде фиолетовый. Жейсің бе? Оған ең Әлі кішкентай. қазір екеуміз жейміз оны. Давайте попробуем. Давайте мен бірінші. Опана. Ой. Так, кириешки, сахарики екен. Саляминың вкусы. Фу, Так, мынау кириешки крабовый екен. Ана на салями қосылған. Ана, анау шашлык. Мына. Атана. Керемет екен дәмі, иә? Класс па? Дәмі. Хотя кішкентай болса, дәмді екен. Қалай? Қараңдар, мынау бұл түрі мынандай. Пачкасы. Дәмі. Сонымен бізде Біз енді бесінші раундқа кеттік. Раунд басталды. Бізде Яғни- бесінші раундта сок пен йогурт, сок пен йогурт, сок пен йогурт. Я қазір Қызыл, көк, фиолетовый. Біз қазір таңдаймыз, бізге қандай түс. Мен так, тоқта. Енді Мариям таңдасын бірінші. Мен ана тоқта есу. Таңдама. Қызыл түсті неке. Мен ана сразу аламын. Так, мынау сүзбеше шабдалы дейді. Ясю. Ясина, таңда. Ама кетіп домалап, күші боя шашалап, қымын табады. Сол ойын шығады. Шық, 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 аман тауып, шық. Давай, Дана, может, мынау түседі, а может, бәрі түседі. Мен сары. Аш! Сары. Фиолетовый. Сары и фиолетовый, иә? Фиолетовый, Мен сары. ойладым, Менікі соңғысы көк. Көк. Пепси. Пепси. Попробуйте, типа. Дамон. Аш беріңдер. Бізге қасық керек. Ол үшін. Бізге қасық алып келейік. Дәмді. Витамин С ма? Дәмді. Все, көрсетші, витамин С. Витамин С. Пепсиді бәрілерің білесіңдер енді дәмін. Бізге болмайды негізі. Давайте ашамыз. Мысалы, сокты онша ішкім келіп тұрған жоқ. Так. Ой. Қалай екен дәмі? Рукиянікі бәрі класс қой, класс. Как будто руке каша деп отыр. Лайк, лайк те. Желе бұдан Лайк. Шоғы. Желе. А бұдан жеген кішкене. Керемет екен. Соктарыңызды ішіп көріңдер енді. Жей бер, иә. Ақырындап. Осы дауысты әдейі жасаған екен реклама. Тоже привлекает. Бисмилля. Менің Ясек. согым со вкусом. Қалай, Ясё? Витамин С. Дәмді екен, бірақ ішкене кислый екен. Вишнямен су қосылған. Екен. Мен сондай іш көргенмін витамин С-ны. Сонымен біздің челлендж аяқталды бесінші раундпен. Иә. Қош, сау болыңыздар. Иә. Колокольчик басып, лайк басып, комментария Комментарий жазып, жазып, біздің каналымызға тіркеліп Тіркеліп. кетіңіздер. Иә. Келесі кездескенше Сау сау болыңыздар. болыңыздар.